Киелі мекен акциясы аясында Еңбекші ауданында орналасқан Қапал Батыр ескерткіш аумағында санитарлық тазалау, абаттандыру жұмыстары жүргізілді. Ескерткіш аумағының тазалық жұмыстарына аудан әкімдігі 150 маман, 4 арнайы техника жұмылдырылды. Жалпы орындықтарды әрлеу, шөптерді ору, ағаштарды қырқу, ескерткіштерді тазалау жұмыстары жүргізілді. Айта кетейік, мемлекет басшысының бастамасымен басталған тазалық акциясының екінші аптасы. Киелі мекен апталығында қала аумағындағы барлық тарихи-мәдени ескерткіш шахардың тарихи өлкетану музейлерінің аумақтары абаттандырылды. Қала тұрғындары Таза Қазақстан акциясына белсенді түрде атсалысуда. На Қазақстанда қазір тазалық экологиялық акциясы болып жатыр. Мен бұл тұрғындарды, қалам тұрғындарын, қонақтан барлығын шақырам. Осы қалам таза ұстауға әрбір азаматтың өзінен басталады. Қазір бізде киелі мекен акциясы жүріп жатыр. Мына памятниктер жуу, күтіп ұстау бойынша. Қазір бізде 150 маман, 4 техника тұр қазір, өшіптаңда, қазуға. Қазіргі айырмашылық өте құптарлық акция, тұрғындардың белсенділігі өте жоғары. Олық тұрғындарға мен үлкен рахмет айтам.